Бұдан былай Қытайдың қалаларында қазақстандық көліктердің емін-еркін жүруіне ешкім тыйым сала алмайды. Мәжілісте бүгін көрші елмен арадағы халықаралық көлік қатынасы туралы келісім бекітілді. Сала министрі тасымал қарқынын арттыруға арналған құжатты қорғай келіп қолдау тапты. Тілшіміз тарқатады. Жол экономиканың күре тамыры. Оған қан жүгірту үшін барыс келіс керек, ал оны реттейтін құжат. Мысалы, Қазақ-Қытай елдерінің үкіметаралық келісімі ескірген, өйткені 32 жыл бұрын бекітілген. Қазір технология дәуірі, сондықтан цифрландыруға иек артып, тасымалды арттырмақ. Енді жүк жеткізу шекара маңымен ғана шектелмейді. Цифрландырудың нәтижесінде қазір пилоттық түрде өткізіп жатырмыз. Көлік келеді және кеденде бірден сол рұқсат беру құжатын алады. Былтыр 113 мыңға көбейдік, биыл 200 мыңға көбейеміз. Яғни екі елдің арасындағы рұқсат алмасу. Қазір Қытайдың кез келген қаласында біздің көліктер кіре алады. Ол бізге әрине жақсы, өйткені біздің көліктер барып Қытайдағы порттардан, аэропорттардан тікелей жүктерді алып кете алады. Осы уақытқа дейін Қытай Халық Республикасы бірде бір елге осылай басқа елдің көліктері өз елінде ішіне кіруге мүмкіндік бермеген. Қытай алып нарық, іздегенін табасың. Тапқаннан кейін тасу керек. Тек көрші елдің керуен көшін реттеу мүмкін бола ма? Біздің уайымдататын, біздің тасымалдаушылар осы бәсекелестікке сай бола ма? Қаншалықты біздің осы тасымалдаушылар қытайлық тасымалдаушылармен бәсекелестікке дайын? Министр депутатты уайымдамауға шақырды. Себебі тауар тасымалы рұқсат алу арқылы жүргізіледі. 36 елмен сондай келісім бекітілген, теңдік солай реттеледі. Былтыр бізден Қытайға 113 мың рейс кетсе, ол жақтан 6 мың рейс жасалған. Жаппай кіргізу жоқ. Тағы бір түйткіл инфрақұрылым. Бірнеше бағыт жылдар бойы жамау-жамау күйінде жатыр. Сол Қытайдан кредитке алынған жаңағы жол құрылысы, мысалы үшін Балқаш, Алматы, Майқапшағай, Қалбатау бөлігі әлі біткен жоқ. Кеше ол жақтан азаматтар айтып жатыр. Мына бөлігі салынып біткенше, ана бөлігі бұзылып жатыр деп. Негізінде жоспар бойынша 2020 жылы барлық жол салынып біту керек болатын. Көптен бері созылып келген жолдар бар. Ол Атырау-Астрахан, Алматы мен Астананың арасы, Ақтөбе-Қандыағаш. Осы үш жол биыл бітеді. Қалбатау мен Майқапшағай арасындағы жол биыл бітпейді. Оны бұдан бұрында айтқанбыз, ол тек қана 25 жылы бітеді. 25 жыл, бірақ биыл біз астыңғы слоймен қозғалысты қамтамасыз етеміз. Бұдан бөлек Транскаспий халықаралық көлік бағытына қатысты құжат талқыланды. Екі ел үкіметі Қытай-Еуропа арасында контейнерлік пойыздар мәселесін реттейді. Келісімге сәйкес экспорттық, импорттық және транзиттік тасымалдар ұлғаяды. Жылжымалы құрамды қадағалау деректерімен алмасып отырады. Былтыр аталған дәліз арқылы 20 мың жарым контейнер жіберілген, ал биыл 4 айда соның тең жартысы орындалды. Қабылданған құжат арқылы қарқыны одан да артады деп отыр депутаттар. Нысаналы Ағыл, Алмат Меңдібаев, Ілияс Түлкібай, Жібек жолы.